Здравствуйте, ребята, саламатсыздар ма балалар? Урок номер 72-74, 72-74 сабақ. Тема урока Николай Николаевич Носов, фантазеры. Біз бүгін Николай Николаевич Носовпен танысамыз, ол кім екендігі туралы, қандай оның шығармалары бар екендігі туралы білетін боламыз. Вам знакомы произведения приключений Незнайки и его друзей? Незнайка в солнечном городе, Незнайки на луне, телефон, живая шляпа, Шишкина каша, тук-тук, огурцы на горке, огородники, заплатка, фантазеры. Какие из этих произведений вы читали? Вспомните, кто их написал. Известный русский писатель Катаев писал о нем так. У этого талантливого человека вечная, юная, детски чистая, чудесная душа. Яғни мына жердегі Незнайка на луне, телефон, живая шляпа, Мишкина каша, тук-тук, огурцы на горке деген шығармалардың барлығының авторы кім екен? Николай Николаевич Носов. Катаев, яғни ол орыстың атақты жазушысы айтады. Бұл Николай Николаевич Носовтың дейді басқаша қасиеті дейді. Ода әрдайым көңілі өте жас бала сияқты таза әрі керемет адам болды деп еске алады. Читаем и говорим. Упражнение номер 449, 144 сабақ. Прочитайте текст, о ком вы узнали. Мәтінді оқимыз және не туралы екенін айтамыз. Николай Николаевич Носов написал много рассказов и повести о ребятах, ваших сверстниках. Николай Николаевич өте көп әңгімелер жазды және сендермен жазды балдарға арнап дейді. Книги о шалуне Незнайке известны всем и детям, и взрослым дейді. Осы кітабы Незнайка известны всем. Яғни бұл Незнайка кітабы барлығына өте танымалы дейді. Жас балаларға да және үлкен кісілерге де дейді. Это приключение Незнайки и его друзей, Незнайка в солнечном городе, Незнайка на луне. Яғни бұлар әртүрлі бөлімдері бар екен. В своих рассказах Николай Николаевич очень просто, легко, с юмором рассказывает нам о человеческих достоинствах и недостатках. Яғни бұл өзінің әңгімелерінде өте жеңіл әрі көңілді адамның қасиеттері туралы және адамның қандай қасиеттері бойында жоқ, сол туралы жазған екен. О чем вы узнали? О ком вы узнали? Мы узнали, что Николай Носов написал много рассказов для детей. Он автор книги «Приключения Незнайки и его друзей». Упражнение номер 405. 450 сабақ. Прочитайте по ролям первую часть рассказа «Фантазеры» Николая Николаевича Носова. Мишутка и Стасик сидели в саду на скамеечке и разговаривали. Только они разговаривали не просто, как другие ребята, а рассказывали друг другу разные небылицы, будто пошли на спор, кто кого перервет. Яғни Мишутка мен Стасик орындықта отырып бір-бірімен әңгімелесіп жатыр дейді. Бірақ олар өте жай әңгімелесіп отырған жоқ дейді. Басқа балалар секілді олар бір-біріне дейді өте бір таңғажайып нәрселерді айтып жатты дейді. Кім бір-бірін қалай алдаймыз деп. Сколько тебе лет? Спрашивает Мишутка. Мишутка сұрап жатыр, сенің жасың нешеде деп. 95, маған 95 жас, ал саған? А мне 140. Стасик айтады, маған 140 жас дейді. Знаешь, говорит Мишутка, раньше я был большой-большой, как дядя Боря, а потом сделался маленький. Мен алдым Боря ағай сияқты өте үлкен болдым дейді. Ал қазір дейді кішкентай болып қалдым дейді. А я, говорит Стасик, а Стасик болса сначала был маленький, а потом вырос большой, а потом снова стал маленький, а теперь опять скоро буду большой. Мен алдым өте кішкентай болдым дейді. Ал қазір үлкен болдым дейді. Одан кейін тағы кішкентай болып қалдым дейді. Ал қазір қайтадан үлкен болып жатырмын дейді. А я когда был большой, всю реку могу переплыть, говорит Мишутка. Яғни Мишутка айтады, егер мен үлкен болған кезімде дейді, мен барлық өзендерді жүзіп өтетін едім дейді.
а я море мог переплыть дейді. Ал Стасик болса мен көлдерді жүзіп өтетін едім дейді. Подумаешь, море, сен көл деп ойлап жатырсың ба дейді. Я океан переплывал дейді. Мен даже үлкен теңіздерді жүзіп өтемін дейді. А я раньше летать умел дейді. Ал мен алдыңғы кезде дейді ұшуды білетін едім дейді. А ну полети дейді. Кәні көрсетші дейді досы. Қалай ұшуды білетін едім дейді. Сейчас я не могу. Разучился. Мен қазір шалмаймын, ұмытып қалдым дейді. А я один раз купался в море, говорит Мишутка. И на меня напала акула. Мен бір күні көлде шомылып жатқан кезінде дейді, маған акуламен мен төбелестім деп жатыр, иә. Я ее бац кулаком, а она меня цап за голову и откусила дейді. Ал мен оның бетіне бір ұрған кезде дейді, ол мені тістеп алды дейді қолымнан дейді. Почему же ты не умер? Сонда сен неге өлмедің деп жатыр. А зачем мне умирать? Мен не үшін өлуім керек? Я выплыл на берег и пошел домой. Ал мен жағалауға қарай жүзіп барып үйге бардым дейді. Без головы? Бассыз ба? Конечно, без головы. Зачем мне голова? То есть без головы? Да. Зачем мне голова? Яғни бассыз бардың ба жағалауға? Әрине бассыз бардым. Почему же теперь с головой? Ал енді қазір қалай басыммен отырсың? Другая выросла. Басқасы өсіп шықты дейді. Ловко придумал. Позавидовал Стасик. Өте жақсы ойлап таптың дейді. Ему хотелось соврать получше Мишутки. Но это что? Сказал он. Вот я раз был в Африке дейді. И меня там крокодил съел дейді. Мен бір күні дейді Африкаға барған кезде дейді. Стасик айтып жатыр, мені кім жеп, акула жеп қойды, крокодил жеп қойды дейді. Почему же ты теперь живой? Не үшін сен онда қазір тірісің? Так он же меня потом выплюнул. Яғни ол мені кейін түкіріп тастады ғой дейді. Мишутка задумался. Мишутка ойланып қалды. Ему хотелось переврать Стасика. Ол Стасикті тағы алдамақшы болды. Он думал, наконец говорит, ойланып тұрып айтты. Один раз я шел по улице, мен бір күні көшеде кетіп бара жатқанда, кругом трамвай, автомобили, ал жан жағымда нелер жүрді дейді, трамвайлар, автомобильдер. Знаю, закричал Стасик, білем. Сейчас расскажешь, как тебя трамвай переехал. Ты уже врал про это. Білем, сен қалай трамвайдан өтіп кеткеніңді дейді. Ничего подобного, я не про это. Мен ол туралы емес. Ну ладно, ври дальше. Каналдап мені жалғастыр дейді. Вот я иду, никого не трогаю. Мен мені бара жатырмын, ешкімге тиіспеймін дейді. Вдруг навстречу автобус. Бір кезде қарсы алдымнан автобус шықты дейді. Я его не заметил, наступил ногой. Раз. И раздавил в лепешку. Менің алдымнан автобус шығып қалған еді дейді. Мен оны аяғыммен басып жібердім дейді. Как же ты мог раздавить автобус? Сен қалай автобусты басып жібересің аяғымен? Так он же совсем маленький был, игрушечный. Ол өте кішкентай, ойыншық автобус болды ғой дейді. Его мальчишка на веревочке тащил. Оны балалар, ол автобуста балалар жіпке байлап ойнап жүрді дейді. Но это не удивительно, сказал Стасик. Стасик оған айтты. Ол таңғаларлық нәрсе емес дейді. А я раз на луну летал дейді. Мен бір күні дейді айға ұштым дейді. На чем же ты летал? Ол жерге немен ұшып бардың? На ракете. Мен ракетамен, зымыранмен ұштым дейді. На чем еще на луну летают? Енді айға басқа немен ұшып барады? Что же ты там на луне видел? Сен айда нені көрдің? Ну что? Стасик, ничего не видел, ешнәрсе көрген жоқпын. Почему же ничего не видел? Қалай сен ештеңе көрмедің? А темно было. Ол кезде қараңғы болды дейді. Я ведь ночью улетал. Мен түнде ұшып бардым ғой дейді. Во сне, түсімде дейді. Сел на ракету и как полечу в космическое пространство. А потом как полечу обратно. Летел, потом бряк в землю. Ну и проснулся.
А я протянул Мишутка так бы сразу и говорил. Я ведь не знал, что ты во сне. Мен бұның барлығын түсімде көрдім дейді. Ал енді балалар, ответьте на вопросы. Сұрақтарға жауап береміз. Что, ребята, вы думали про себя возраст? Мишутке 140 лет, а статус 95 будто бы. Что рассказал Мишутка про нападение акулы? Акула откусила ему голову. Он пошел домой без головы. Как смог Мишутка раздавить автобус? Мишутка қалай ол автобусты басып кете жаздады? Автобус был маленький, игрушечный. Автобус ол ойыншық автобус болды дейді. О ком путешествии рассказал Стасик? Почему на Луне он ничего не увидел? Он летал на Луну, но ничего не увидел, потому что было темно, и летал он во сне. Ол түсінде ғана айға ұшып барып келді. Упражнение 452, 452 тапсырма. Рассмотрите рисунки на странице 67-68. Какие фрагменты рассказа они иллюстрируют? Какой случай художник не изобразил? Найдите этот фрагмент. Какой рисунок ему бы сделали? Дайте словесное описание. Рисунки иллюстрируют моменты, как мальчики могли переплыть море и океан, еще как Мишутка ударил акулу по голову, как Стасика крокодил проглотил, как Миша раздавил автобус. Я бы еще нарисовал, как мальчик летит на ракете на Луну. Кругом планеты темно, а ракета летит. Упражнение номер 453. Прочитайте по ролям вторую часть рассказа «Фантазеры». Тут пришел соседский Игорь и сел рядом на скамеечке. Он слушал Мишутку и Стасика, потом говорит: вот врут. И вам не стыдно? Осы кезде екеуі бір-бірін алдап отырған кезде қастарына көршісі кім келеді? Игорь. Ол оларды тыңдап отырып айтады: вот врут, бір-бірін алдап отырсыңдар, сендерге ұят емес па дейді. А чего стыдно? Неге ұят болу керек? Мы же никого не обманываем, сказал Стасик. Просто выдумываем, будто сказки рассказываем. Біз неге ұялуымыз керек? Біз ешкімді алдап жатырған жоқпыз. Біз бар болғаны ойымыздан құрап әңгіме, ертегіні айтып жатырмыз дейді. Сказки, ертегі? Презрительно фыркнул Игорь. Нашли занятие. А ты думаешь, легко выдумывать? Сен қалай ойлайсың? Ойдан құрастыру оңай деп ойлайсың ба? Чего проще? Ну, выдумай что-нибудь. Сен де бірдеме ойлап көрші. Сейчас, сказал Игорь, пожалуйста. Мишутка и Стасик обрадовались и приготовились слушать. Мишутка мен Стасик Игорьдің қандай ойын әңгіме құрастырып ойдан айтатынына тыңдамақшы болып дайындалып отырды. Сейчас, повторил Игорь. Ол әңгіме айту үшін қазір деп отырды. Ну, думай. Стасик пен Мишутка: жарайды, ойлана бер дейді. Снова сказал Игорь и посмотрел на небо. Игорь осы кезде тағы да балаларға қарап және аспанға қарайды. Сейчас, қазір ойланып бірдеме құрастырамын деді. Ну, чего же ты не выдумываешь? Говорил, чего проще. Кәні ойланып таппадың ба? Айтып отыр едің ғой оңай деп. Сейчас, вот, қазір деп айтып жатыр Игорь. Один раз я дразнил собаку, а она меня цап за ногу и укусила. Бір күні мен иттің жанына тиген кезде деді, ол мен аяғымнан тістеп алды дейді. Вот даже шрам остался, мінекей міне, даже менің аяғымда шрам қалып қалды дейді. Ну что же ты тут выдумал? Сен кәні не ойдан құрастырдың? Спросил Стасик. Ничего, как было, так и рассказал. Ештеме қалай болды, солай айттым. А говорил выдумывать мастер. Я мастер? Не такой, как вы. Әрине мен шебермін, бірақ сендер сияқты емеспін. Вот, вы все врете. Да, без толку. А я вчера соврал, мне от этого польза. Какая польза? А вот вчера вечером мама и папа ушли
А мы с Ирой остались дома, и Ира легла спать, а я залез в буфет и сел в полбанки варенья. Ал мен кеше әкем мен анам кешке кеткен кезде дейді, Ира екеуміз үйде қалдық дейді. Ира ұйықтап қалды дейді. Ал мен буфеттің ішінде тұрған жарты банкінің ішіндегі вареньені жеп қойдым дейді. Потом думаю, как бы мне не попало. Взял Ирке губы вареньем намазал, алып қолыммен Ирканың еріне вареньелердің барлығын жағып жеп қойғаннан кейін, как будто Ира жегендей болсын деп, Ираның аузына вареньелерді жағып қойдым. Мама пришла. Мамам келіп, кто варенье съел? Я говорю, Ира. Кешкісін келіп мамам, кім мына вареньенің барлығын жеп қойды деген кезде мен Ира деп айттым. Мама посмотрела, а у нее все губы варенье. Мамам қарап, Ираның аузындағы вареньені көрді. Сегодня утром ей от мамы досталось, а мне мама еще варенье дала. Ал бүгін таңертең мамам Ираға варенье бермей қойды, ал маған варенье берді. Вот и польза. Міне осыдан осындай пайдасы бар деп айтып жатыр. Значит, из-за тебя другому досталось, а ты и рад. Ал сенің кесіріңнен басқа адамға жетпей қалды, ал сен оған қуанып отырсың деп айтты, Мишутка. А тебе что? И ничего. А вот ты этот, как это называется, брехнул. Вот, сами вы брехуны. Уходи. Не желаем с тобой на лавочке сидеть. Кете бер деп жатыр Игорьға. Біз сендермен бірге отырмаймыз деп, иә? Я и сам не стану с вами сидеть. Игорь, мен сендермен өзіммен де отырғым келіп жатқан жоқ деп, Игорь встал и ушел. Игорь орнынан тұрып кетіп қалды. Упражнение 454. Какие иллюстрации можно сделать по рассказу Игоря? Дайте словесное описание каждого рисунка. Можно нарисовать, как Игорь достает банку варенья, сестренка спит, он подходит к ней и мажет варенье на губы. Упражнение 455. Ответьте на вопросы. 455 тапсырма, сұрақтарға жауап беріңдер. О какой пользе в ране рассказал Игорь? Можно ли назвать его фантазером? Игорь рассказал, что от ране ему польза была, что мама наказала сестренку. Мама ей еще дала варенье. Почему ребята не захотели сидеть с Игорем на лавочке? Потому что Игорь не фантазер, а врун. Он подставил сестренку. Не үшін балалар олай орындықта Игорьмен бірге отырғысы келмеді. Өйткені Игорь ол ойдан құрастыратын бала емес, ол өтірікші. Сондықтан ол өйткені өзінің қарындасын алдады, иә? Что значит слово брехун? Каким синонимом его можно заменить? Брехун значит врун, яғни өтірікші деген, я обманщик деген ойды білдіреді екен. Так, работа в группах. Каким глаголом можно заменить слово бац? Ударит. Каким глаголом можно заменить слово цап? Яғни пряд, падать. Замените слово пряд глаголом падать. Выпишите из первой части глагола в неопределенной форме. Поставьте к ним вопрос. Что делать? Переплыть, летать, соврать, умирать, переврить, раздавить, выдумывать, спасти, сидеть. Выпишите второй части глагола в неопределенной форме. Поставьте к ним вопрос. Так, выдумывать, спать, сидеть. Выпишите из первой части глагола прошедших времени. Сидели, разговаривали, сделался, полетели, разучился, купался, напала, откусила, выплыл, пошел, выросла, задумался. Выпишите из второй части глагола в прошедшем времени. Приготовился, остались, досталось, укусила, соврал, не попала, намазал, посмотрела, дала. Какой стиль речи используют ребята в диалоге? Разговорный стиль. Упражнение 456. 456 тапсырма. Выберите из данной группы глаголы, которые помогают людям
приносит пользу? Какие глаголы остались? Почему? Обманывать, врать, сочинять, выдумывать, лгать, изобретать, фантазировать. Запретить, фантазировать, сочинять, выдумывать, обманывать, врать, лгать нехорошо. Упражнение 457. 450 штаб сармада. Сделайте морфологический разбор глагола фантазировать. Продолжите фантастический рассказ по данному началу. Как вы думаете, легко ли сочинять сказку? Фантазировать. Что делает глагол я? Фантазировать. Неопределенная форма. Что делать? Фантазировать. Морфологические признаки несовершенного вида неопределенной формы. Синтаксическая роль. Что делать? Фантазировать. Упражнение 458. Вспомните мультфильм, созданный по хроникам Нарнии Клайва Люся. В книге «Лев, колдунья и платяной шкаф» рассказывается история о 4 обычных детях: Питер, Сьюзен, Эдмунд и Люси. Они находят платяной шкаф в доме профессора Керка, который ведет волшебную страну Нарнию, находящуюся под заклятием злой белой колдуны. Что происходит дальше? Книга «Принц Каспиан» посвящена второму путешествию детей в Нарнию. Мирас, дядя наследного принца Каспиана, объявил себя королем и был причиной бегства наследника престола Илиса. Дети снова должны спасти Нарнию и помочь нарницам вернуть трон законному правителю Каспиану. Как они справились с этой задачей? Укажите верные или неверные ответы. Мишутка и Стасик сидели в саду на скамеечке и разговаривали. Верно. Мишутка придумывал рассказ о нападении акулы. Верно. Стасик рассказал о том, как его съел крокодил. Верно. Мишутка сочинил, как на Луну летал. Неверно. Составьте синклин к слову фантазеры. Кто фантазеры? Какие? Веселые, позитивные. Что делают? Сочиняют, придумывают, фантазируют. Предложение. Мишутка и Стасик хорошие фантазеры. Выдумывают.